Шымкентте 41 оқушының ойда жоқта денсаулығы күрт нашарлап, шұғыл түрде ауруханаға жеткізілді. Балалардың аяқ астынан көзі жасаурап тамаға шыған. Тағы 8 мұғалім мен техникалық қызметкерлер де осындай күйге түскен. Тәртіп сақшылары науқастардың иританттан уланғанын айтады. Адам ағзасына зиянды газды мектепке 10-шы сынып оқушысының әкелгені және әжетханаға шашқан анықталды. Түлен түрткен жеткенше кінәсін мойындады. Қазір бұзақылық туралы іс қозғалып, сот алды тексеру жұмыстары жүріп жатыр. Ал күдікті ретінде 10-шы сыныптың оқушысы сол оқушының айтуына қарағанда ол бұл баллончикті көшеде тауып алған, мектепке алып келген. Қазіргі таңда осы жайтқа байланысты Абай полиция бөлімінде бұзақылық бойынша қылмыстық іс қозғалды. Ол Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 293-ші бабы бойынша осы жағдайдың мән-жайы анықталып жатыр тергеушілермен, және де сотқа дейінгі тергеу амалдары жалғасуда.